Selamatsızdır mı, stüdyentler? Gidindik IS pəni boyunca. Kelesi ders taqırbı. Gidindik tarihtik rettevdün uyumdastırışlıq nısandarı. Olardın gidindik pratikada qoldanılığı. Автор көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы Ернұр Сембеевич Анбиев. Осы дәрістің жоспары: бірінші тақырыпта сыртқы сауда саясаты түсінігі, мақсаттары, негізгі бағыттар мен тенденциялары. Екіншісі, кедендік тарифтік реттеу түсінігі, мәні, мақсаттары, элементтері. Үшіншісі, кедендік төлемдер. Сыртқы сауда саясаты түсінігі, мақсаттары, негізгі бағыттар мен тенденциялары. Мемлекеттің сыртқы экономикалық қызметін реттеу тәртібі елдің халықаралық еңбек бөлінісіне қатысуын оңтайландыруға бағытталған мемлекеттің сыртқы экономикалық саясатын білдіреді. Оның маңызды құрамдас бөліктерінің бірі сыртқы сауда саясаты. Өз сөзімізбен айтқанда, сыртқы экономикалық қызмет деген басқа мемлекетпен араласып сауда саттық жүргізген кезде сыртқы сауда саясаты деп айтамыз. Сыртқы сауда саясаты сауда саясатын реттеуге бағытталған сыртқы экономикалық саясаттың ажырамас бөлігі болып табылады. Басқаша айтқанда, бұл басқа елдермен сауда қарым-қатынасына бағытталған мемлекеттік әсер ету. Демек, мемлекет қалай әсер етеді? Оған баждарын көбірек қояды, баждарын азырақ қояды. Кейбір кездерде өзіміздің еліміздің ішіндегі тауарлар өтсін деп баждарды өсіреміз. Елімізге аз заттар болса, тиімді заттар болса, төлемақысын кеденнен өту үшін түсіреміз, көмектесеміз алуға, солар деген сиқатты. Конспектіні жазып отырыңыздар. Сыртқы сауда саясатының негізгі міндеттері: елдің еңбек бөлінісін халықаралық деңгейге енгізу дәрежесі мен әдісін өзгерту. Демек, басқа елдерден еңбек дәрежелерін басқа елдерден опыт жинау деген сияқты. Басқа елдердің
дәрежесін та жанағы методикасын алу деген сияқты. Соны қолдану деген сияқты. Келесі экспорт және импорт көлемінің өзгеруі. Сыртқы сауда құрылымының өзгеруі. Экспорт және импорт дейді. Елімізге экспорт деген шығарады, демек басқа елге сатады. Импорт деген елімізге әкеледі. Демек ол тауарлар әр түрлі болады, әр көлемде болады. Сыртқы сауда құрылымының өзгеруі. Ол да әрбір сезон бойынша өзгереді, жылдар бойынша өзгереді. Елге қажетті ресурстармен қамтамасыз ету. Сыртқы сауда саясатта көбінесе елге қажетті нәрсені қарастырады. Экспорттық және импорттық бағалар әр қатынасын өзгерту. Бағанаға айтқандай, кіргізуге әлде елімізден шығаруға бағаларын мемлекет үшін тиімділеу. Сыртқы сауда саясатының негізгі бағыттары еркін сауда және протекционизм саясаты. Еркін сауда деп және протекционизмді қаз қарастырамыз. Мысалы, таза еркін сауда саясаты. Мемлекет сыртқы саудаға тікелей әсер етпей, негізгі реттеушінің нарыққа шығуын тоқтатады. Сонымен бірге мемлекет осы елдердің нарықтарының тауарларына қол жеткізу үшін, жағдайын жақсарту үшін басқа елдермен келісімдер жасайды. Демек, кейбір тауарларға еркін сауда саясатында мемлекет тікелей әсер етпейді. Сонымен бірге жаңағы мемлекет сол тауарларға жетімді болу үшін жағдайын жақсартуын жасайды. Басқа елдермен келісімдер жасайды. Кеденнен еркіндей өтетіндей. Сыртқы сауда саясатының негізгі бағыттары еркін сауда және протекционизм дедік. Енді протекционизм. Бұл отандық экономиканың сауда және саяси кедергілер арқылы сыртқы бәсекелестіктен қорғауға бағытталған саясат. Бұл отандық экономиканың сауда және саяси кедергілер арқылы сыртқы бәсекелестіктен қорғауға бағытталған саясат. Демек, кейбір тауарларға транспортный барьер болады, товарный барьерлер болады.
kırgız güy çıkarmay. Demek sonu korgauğa bağıtталган саясат. Еркин сауда саясатынын айырмашылыгы протекционизм нарыктык күчтөрдүн эркин аракетине жол бермейди. Демек, эркинге караганда протекционизм колго алады. Протекционизм өзүнүн экстремалдык түрүндө экономикалык импорт түрүндө болады. Импорт тек белгилі бір елде өндіруі мүмкін емес товарларға ғана шектеледі. Протекционизм өзінің экстремалды түрінде экономикалық импорт түрінде болады. Импорт тек белгілі бір елде өндіру мүмкін емес товарларға ғана шектеледі. Экспортқа қажетті импортты қамтамасыз ететін дәрежеде рұқсат етіледі. Әлемдік экономиканы дамыту үдерісінде басқа елдермен сауда қарым-қатынасына қатынастарына мемлекеттің әртүрлі әдістері әзірленеді. Әлемдік экономиканы дамыту үрдісінде басқа елдермен сауда қарым-қатынастарына мемлекеттің әртүрлі әдістері әзірленеді. Демек, сауда саясатты қарастыруға әр түрлі әдістер болады. Бұл құралдарға тарифтік және тарифтік емес тарифтер кіреді. Тарифные и нетарифные дейді ғой. Тарифтік емес келісімдер шектеулерді халықаралық саудадағы еркін ағынға кедергі келтіретін тарифтерден басқа қандай да бір іс-әрекеттер ретінде анықтады. Демек, тарифтік емес келісімдер деген еркін сауда саясатына келеді. Демек, мемлекет арасындағы халықаралық саудадағы еркін саудаға сәйкес келеді. Келесі, екіншісі. Кедендік тарифтік реттеу тұжырымдама понятие деген сөз ғой. Мәні, мақсаттары, элементтері.
анықтамасын білейік. Кедендік тарифтік реттеу. Бұл кедендік шекара арқылы өткізілетін тауарларға кедендік баждарды белгілеу, енгізу, өзгерту және тоқтату арқылы жүзеге асырылатын тауарлардағы сыртқы сауданы реттеудің мемлекеттік әдісі. Демек, әрбір кеден бойынша өткізетін тауарларға өз нормативтік құжаттары болады, енгізулер болады, өзгертулер болады, тоқтату құжаттары болады. Демек, сол сыртқы сауданы саясатын реттеу үшін бұл да бір мемлекеттің әдісі. Келесі әдіс – кедендік баждар. Таможенная пошлина дейді. Бұл кедендік тарифтік реттеудің негізі болып табылады. Демек, кедендік тарифте ең бастысы кедендік баж. Баж дейді, төлем дейді. Реттеудің осы түрінің тиімділігі олардың экономикалық мақсаттылығының дәрежесіне байланысты болып табылады. Демек, сыртқы сауда саясаты әсеріне көбінесе кедендік баждар кіреді. Тағы да айтылып оқиын. Реттеудің осы түрінің тиімділігі олардың экономикалық мақсаттылығының дәрежесіне байланысты болып табылады. Кедендік тарифтік реттеу шараларын қолдану мақсаттары отандық тауар өндірушілерді кедендік тарифтік реттеу шараларын қолдану мақсаттары болып мақсаттары отандық тауар өндірушілері бұл шетелдік бәсекелестіктен қорғау бюджетке қарсы қаражат алуды қамтамасыз ету, экономикадағы прогрессивті құрылымдық өзгерістерді ынталандыру болып табылады. Экономикадағы прогрессивті құрылымдық өзгерістерді ынталандыру болып табылады. Осылардың ішінде біздің еліміз үшін маңызды кедендік тарифтік реттеудің негізгі міндеттерінің қатарына келесілер жатады. Отандық кәсіпорындардың өнімдерінің бәсекеге қабілеттілігін қолдау. Демек, өзіміздің отанымыздағы тауарлар, продукциялар, соларға қолдау көрсету.
экономиканы жаңғырту және инновациялық құрамдас бөлігін ұлғайту. Демек, еліміздің ішіндегі экономикадағы продуктларға, продукцияларға модернизациялау, инновациялау, жаңалар енгізу деген сияқты. Келесі салалардың немесе жоқ дұрыс емесін жүр. Салалардың инвестициялық тартылымдығының қажетті деңгейін қолдау. Өндірістердің немесе басқа да салалардың инвестициялық тартылымдығының қажетті деңгейін қолдау. Демек, өзіміздің заводтар болады, өндірістер болады. Соларға инвестиция жасау, көмек беру. Келесі. Қазақстан экспортының бәсекеге қабілеттілігін арту. Демек, біздің тауарлар басқа мемлекеттің тауарларымен қатарлас болып, басқа да мемлекетке шығарғанда бірдей болатындай тауарларымыз. Егер біз мемлекеттің тауарлары басқа мемлекетке тиімді болса, арзан болса, сапалы болса, онда экспортымыз өседі. Келесі. Кедендік саясат. Таможенная политика. Тауарлардың трансшекаралық қозғалысын реттеу саласындағы мемлекеттік мақсаттарға қол жеткізудің басымдықтарын, әдістерін және құралдарын айқындайтын шаралар жүйесі. Демек, кедендік саясат деген бұл тауарлар, заттар жаңағы кеден бойынша жүрісін реттеу бойынша мемлекеттік реттеу. Мысалы, кеден саясаты келесілерге бағытталған. Кедендік бақылаудың және кеден аумағындағы сауданы реттеу құралдарын барынша тиімді пайдалануды қамтамасыз етуге. Демек, кеден ішінде әр түрлі әдістер болады. Тауарды тексеру үшін, өткізу үшін, соның барлығын
тиімді пайдалануға қамтамасыз ету керек. Келесі, ішкі нарықты қорғау үшін сауда және саяси міндеттерді жүзеге асыруға. Демек, бұл жерде ең бастысы сауда саясатында ішкі нарықты қорғау. Сол үшін ішкі саясатта міндеттерді жүзеге асыруды қолданады. Ұлттық экономиканың дамуын ынталандыруға Қазақстан Республикасының экономикалық саясатының құрылымдық түзетулерін және басқа да міндеттерін шешуге жәрдемдесу. Демек, өз мемлекетіміздің экономикасын қарастыру ең алдымен. Келесі, кедендік реттеу. Бұл кедендік тарифтік және тарифтік емес реттеу шараларын сақтауды қамтамасыз ететін рәсімдер мен ережелерді құралдар мен әдістер жиынтығын қалыптастыру болып табылады. Демек, біз қарастырғанымыз кедендік саясат болды. Енді кедендік реттеуде бұл жерде рәсімдер болады, ережелер болады, әдістер, құралдар болады. Соларды қолдану. Қайталап кетейін. Кедендік реттеу, кедендік тарифтік емес және тарифтік реттеу шараларын сақтауды қамтамасыз ететін рәсімдер мен ережелерді, құралдар мен әдістер жиынтығын қалыптастыру болып табылады. Кедендік төлемдер. Қазақстан Республикасындағы кедендік реттеу туралы 2017 жылғы 26 желтоқсандағы кодексінде сәйкес кодексте көрсетілетін мән-жайлар бойынша бірыңғай ставкалар бойынша өндіріп алынатын кедендік баждар, салықтар алынатын жалпы кедендік төлемді, кеден органы бірыңғай ставкалар бойынша өндіріп алынатын кедендік баждарды, салықтарды есептеу кезінде немесе жиынтық кедендік төлем ретінде алынатын кедендік баждар мен салықтарды есептейді. Ұзақ сөйлем болып кетті. Тағы да қайталай кетейін. Қазақстан Республикасындағы кедендік реттеу туралы 2017 жылғы 26 желтоқсандағы кодексіне сәйкес кодексте көрсетілетін мән-жайлар бойынша
бірыңғай ставкалар бойынша өндіріп алынатын кедендік баждар, салықтар, салықтар алынатын жалпы кедендік төлемді кеден органы бірыңғай ставкалар бойынша өндіріп алынатын кедендік баждарды салықтарды есептеу кезінде немесе жиынтық кедендік төлем ретінде алынатын кедендік баждар мен салықтарды есептейді. Жазып алыңыздар. Демек, Қазақстан бойынша кедендік төлемдерді қарастыратын кодекс бар. Осы кодекста кедендік төлемдер нақты көрсетілген. Ставкалар, төлемдер, баждар, салықтар. Кедендік баждар мен салықтарға келесілер жатады. Импорттық баж. Демек, кіргізер кезде өзінің бажы болады. Келесі экспорттық кедендік баж. Шығарар кезде баж болады. Қазақстан Республикасының аумағына тауарларды әкелуге қосылған құн салығы. Орысша айтқанда налог на добавленную стоимость. Демек, кіргізер кезде НДС болады. Қосылған құн салығы. Келесі тауарлардан тауарларды кеден одағының кедендік аумағына әкелу кезінде алынатын акциз. Кедендік алымдар. Демек, тауарларды кедендік декларациялау үшін кедендік алым, кедендік сүймелдеу үшін, алдын ала шешім үшін төлем. Сүймелдеу деген сопровождение деген сияқты ғой. Нұсқа бойынша жазсаларыңызға болып, кедендік төлем ол жинау, сбор, баж, пошлина, орысша айтқанда акциз, ққс, қосылған құн салығы, НДС. Төлеушілер кедендік баждарды есептеу, төлеу, қайтару және жинау, кедендік баждарды есептеу,
Сондай-ақ оларды төлеу бойынша жеңілдіктерді есептеу тәртібі мен есептеу тәртібі мен Қазақстан Республикасының халықаралық шартымен және кедендік заңнамасымен айқындалады. Демек, төлеу, кедендік баж соның бәрі Қазақстан Республикасының халықаралық шартымен кедендік заңымен айқындалады. Кедендік төлемдерге, кедендік баждар, жанама салықтар, косвенные налоги, кедендік алымдарды, лицензиялық алымдарды, сбор, лицензиялық сбор, алымдармен белгіленетін тәртіппен мемлекет кеден органының басқа да алымдары кіреді. Тәртіппен мемлекет кеден органдарының басқа да төлемдері кіреді деп өзгертіп жіберіңіздер. Кедендік төлемдерге, кедендік баждар, жанама салықтарды, кедендік алымдарды, лицензиялық алымдар, алымдармен белгіленген тәртіппен мемлекеттік кеден органдарының басқа да төлемдері кіреді. Кедендік баж таможенный сбор. Бұл кедендік баж салығынан асып кететін және тауарларды тазартумен байланысты кедендік алымдардың қосымша алымы. Ауда аударымын дұрыс болмай қалды. Қайталап түзетіп жіберіңіздер. Кедендік баж ол кеден баждарынан артық алынатын және жүктерді рәсімдеуге байланысты қосымша ақыны білдіреді. Кеден баждарынан артық алынатын және жүктерді рәсімдеуге байланысты қосымша ақыны білдіреді. Кедендік тарифтік реттеу. Ішкі нарықтағы жағдайға байланысты белгіленетін кедендік баждарды қолдану арқылы заңнамалық деңгейде жүзеге асырылады. Ішкі нарықтағы жағдайға байланысты белгіленетін кедендік баждарды қолдану арқылы заңнамалық деңгейде жүзеге асырылады.
Кеден деп баждар. Қазақстан Республикасының кеден кодексінің 114-ші бабына және тауардың әр тобына арналған тауардың сыртқы экономикалық қызметінің тауар номенклатурасына сәйкес белгіленеді. Демек кедендік баждар адвалорлық нақты біріктірілген болады. Адвалорлық бұл салық салынатын тауарлардың кедендік құнының пайызы ретінде белгіленеді. Демек құн кіргізетін тауардың құнына пайыз бойынша белгіленеді. Нақты дейді. Специфический бұл физикалық сипаттамаларға байланысты болады. Демек, кіргізетін тауарлардың санына, салмағына, көлеміне, басқа да сипаттамаларына кедендік баж. Келесі біріктірілген, орысша айтқанда комбинированный, демек бұның ішінде адвалорлықпен және нақты тарифті қамтиды. Демек біріктірілгенде адвалорлық та болады, нақты да болады. Баж пошлина. Бұл мемлекеттік органдардың заңды және жеке тұлғалардың заңды түрде маңызды іс-әрекеттер жасағаны және тиісті құжаттарды беру үшін мемлекет алған ақысы. Әдетте баждар, тіркеу және мөртамба, пошта, кеден, сот, мұрагерлік патент, айырбас баждарды түрінде болады. Демек, баждардың түрлері әртүрлі болады. Баждар тіркеулерді, тамбаларды поштадан өткізу, кеден, сот болады. Солардың түріне байланысты баждар болады. Кеден органдарының арнайы демпингке қарсы және өтемақы баждары халықаралық шарттарға немесе ел заңнамаларына сәйкес белгіленеді және заңнамада белгіленген тәртіппен алынады. Кеден органдарының арнайы демпингке қарсы және өтемақы баждары қаз қарастырамыз оларды. Халықаралық шарттарға немесе ел заңнамаларына сәйкес белгіленеді және заңнамада белгіленген тәртіппен алынады. Халықаралық кеден заңнамасында, егер олар ұлттық заңнамаға қарсы келмесе, белгілі бір жағдайларда
kullanılığı mümkün kosumşa mindettir karastırılgan. Fiskalde baş, fiskalnaya poşlina. Bu memlekettik kiristerdi toluqtıru üçin engizilgen mindet. Memlekettik baş, bu zañdı eleuli is-areketter jasau nemese ökletti organdar nemese lavazımda tuğalar bergen kujattardı rasimdeu üçin ayıptalgan barlıq eldegi mindetti tölem. Eksporttık jäne importtık salıq. Bu memleket tarapınan eksporttaushılar men importtaushılardan alınatın jäne memlekettik nemese jergilikti büjettirge esepteletin mindetti salıq tölemi. Eksport pen importqa salınatın salıqtar memlekettik dengeyde sırtkı savda operasyaların rettiyonun karjı kuralı bolıp tabladı. Eksporttık, importtık mämlelerde salıq salu obyektisi ulttık valyutanın belgilengen mölşerde aybırsalatın tavarların sırtkı savda bağası nemese salmaq nemese mölşerleri birliktermen ölşengen tavarlar sanı boluğu mümkün. Kelesi baş oktruo. Bul el ішіндегі аймақ қаралық қалалық органдар тарапынан әкелінетін тауарларға жүктелген міндет. Патенттік баж. Берілген патентке сәйкес өнер табыстарды пайдалану құқығын беру үшін төлем. Бірлескен кедендік баж адвалорды және кедендік баждардың нақты түрлерін біріктіретін кедендік баж. Арнайы кедендік баждар. Комбинированная таможенная пошлина. Особые таможенные пошлины. Арнайы кедендік баж. Особые таможенные пошлины. Еліміздің экономикалық мүдделерін қорғау мақсатында импорттық тауарларға уақытша қолданылуы мүмкін кедендік баждардың арнайы түрлері. Ерекше міндеттерге демпингке қарсы өтемақы және арнайы міндеттер жатады. Демпингке қарсы баж, антидемпинговая пошлина. Әлемдік нарықтың қалыпты бағаларынан немесе импорттаушы елдің ішкі бағасынан төмен бағамен экспортталатын тауарларға қосымша әкелу баждары. Өтемдік кедендік баж. Өндіріске немесе экспорттауға тікелей немесе жанама қолданылатын субсидияларға жататын тауарлардың елінің кеден аумағына әкелу кезінде алынатын алым. Егер осындай әкелу тауарларды отандық тауар өндірушілерге зиян келтірсе не
кешіріңіздер, түзетіп жіберіңіздерші. Өтемақы бажы, егер мұндай әкелу осындай тауарлардың отандық өндірушілеріне залал келтірсе, немесе залал келтіруі мүмкін болса, әлде осындай тауарлардың өндірісін ұйымдастыруға немесе кеңейтуге кедергі келтірсе алынады. Мезгілдік кедендік баж белгілі бір тауарларды импорттауды және экспорттауды жедел реттеу үшін қолданылатын баж. Бұл ретте кедендік тарифте белгіленген кедендік баж ставкалары қолданылмайды. Арнайы кедендік баж салығы арнайы қорғау шараларын енгізген кезде қолданылатын және кедендік баж салығынан тыс Қазақстан Республикасында кедендерді тікелей басқаруға жүктелген мемлекеттік атқарушы органның міндеті болып табылады. Ерекше баж тауардың өзіндік құнын есептемеген, бірақ оның физикалық сипаттамаларын ескеретін кедендік баж. Салмақ, көлем және тағы басқалар. Транзиттік баж шетелдік тауарларды елге тасымалдау кезінде жиналған алымдар. Кедендік баждардың әрбір түрі сыртқы экономикалық қызметке қатысушылар үшін өз артықшылықтары мен кемшіліктері бар, бірақ олар құрылған кезде ең алдымен мемлекет пен шетелдік әріптес елдердің мүдделері ескеріледі. Кедендік баж мемлекет кеден шекарасы арқылы өткізілетін тауарларға қатысты кедендік тарифте белгіленген ставкалар бойынша алынатын салық. Салық салу объектісі импортталған, экспортталатын және транзиттік кедендік баждарды бөледі. Есептеу әдісіне сәйкес адвалорлық, нақты және аралас кедендік баждар ерекшеленеді. Кедендік баждарды айқындау кезінде пайдаланатын негізгі тәсілдер келесі түрде ұсынылады. Ad valorem. Құнды тауарларды немесе кедендік баждарды тасымалдау үшін төлемдерді есептеу әдісі. Әдіс төлем төлемінің бірлігіне емес, оның бағасының пайыздық көрсеткіші ретінде есептелетін болжайды. Төлем биллинг немесе төлем жасау тарификация бұл функцияларды жүзеге асыратын қызметтердің құнын анықтау процесі.
Демек, біріншісі тарифтік мөлшемелердің мөлшерін белгілеу. Тарифтік мөлшерін белгілеу. Екіншісі объект келесі есеп беру объектісінің тарифтеу белгілерін анықтау. Үшіншісі тарификацияланған қызметтерді пайдаланғаны үшін дербес шоттар беру. Келесі слайдта пайдаланған әдебиеттер тізімі. Жаңғыз бұл емес, интернеттен де алынған мәліметтер бар. Келесі кездескенше, қош сәлемет, сау болыңыздар.